мәселен бізде екі санына үш санын көбейткен кезде оң сан алты шығатынын білеміз бұл жерден қандай қорытынды көреміз бізде яғни егер бір оң санға келесі оң санды көбейтсек нәтижесінде оң сан аламыз. Яғни, бұл дегеніміз бір оң санға көбейтсек екінші оң санды нәтижесінде аламыз оң санды бәрекелді ал енді теріс сандармен жұмыс жасап көрейік бізде минус екі санына көбейтіп көрелік, үшті келді. бұл кішкене қиын болып көрінуі мүмкін яғни ө... дәл осын... дәл осыған ұқсас көбейтінділердің қалай шығатын және оның мағынасын алдағы видеоларда айтатын боламыз бірақ осы видеода біз көрсеткен әдіспен шығарып көрелік. бұл дегеніміз минус екіні өз өзіне қайталап үш қосу деген сөз Бұл дегеніз минус 2 қосылған және минус 2. Және де қосылған үшінші минус 2. Бәрі Тең болады. Бізде минус 2 қосу минус 2. Минус 4. Минус 4-ке тағы минус 2-ні қоссақ, бізде минус 6. Бұл жерден байқа отқанымыз, бізде егер бір санымыз терс болса, терс таңба мен болса, нәтижесі де бізде теріс болады бұл жерден байқағанымыз жазатын болсақ яғни бізде егер бір санымыз теріс болса мысалға, көбейтсек оң санға нәтижесі де бізде болады теріс сан теріс сан бәрекелді ал енді қызықты үшін осы екі көбейткіштің орындарын ауыстырып көрейік мәселен бізде болсын керсінші үшті көбейтіп көрелік минус екіге бұл дегеніміз бізде жай ғана жоғарыдағы біздің көбейтіндінің нәтижесін қайталайды өйткені мысалға біз көбейткіштердің орын ауыстырғаннан көбейтіндінің мәні өзгермейтін білеміз біз мәселен біз екін үшкі көбейтсек үшті екі көбейтсек те нәтижесі алты болады сол себепті бізде егер 3 үшті минус 2-ге көбейтсек те минус 3-ке көбейтсек те нәтижесі бізде болады минус 6-ға. бұл жерден біздің яғни байқап отқанымыз егер бізде бірінші санымыз теріс оң болса ал екінші санымыз теріс болса нәтижесі де бізде болады теріс бәрекелді бізде бұл ережені қоршап қойсақ бұл ережеге қатысты бір қорытындыны шығаруға болады бұл ережеде біздің айтқымыз келгені бізде яғни бір бір санымыз яғни былайша айтқан кезде бір теріс болса бір теріс немесе бір оң болса бізде нәтижесінде бізде теріс сан береді бәрекелді келесі кезекте мысалға күрделендіру үшін минус екіні көбейтіп көрейік минус үшке бәрекелді бұл кішкені қиын болуы мүмкін бірақ бұл жерден біздің байқай кететініміз ең алдымен мысалға екіні үшке көбейтсек бізде алты шығады ал таңбасына келетін болсақ бізде теріс таңба мен теріс таңба бір бірін жойып бізде оң таң шығады сол уақытта бізде бұл плюс алты бірақ бұны салмасақ та болады бұл жай ғана алтыға тең бұның жалпы қалай шыққанын тағы да алдағы видеоларда кейіңірек айтатын боламыз яғни не үшін теріс санды теріс санға көбейткенде оң сан шығатынын басқа видеоларда айтып талқылайтын боламыз бірақ бүгінгі видеоға біздің айтатынымыз бұл егер теріс санды теріс санды біз көбейтсек теріс санға нәтижесі бізде болады оң сан бәрекелді ал енді осы жоғарыда көрсетілген төрт төрт ережені пайдаланып біз мысалдарды қарастырып көрелік мәселен бізде теріс сан ә, мысалға бір оң сан болса бізде минус бірді көбейтейік өз өзіне яғни тағы минус бірге бұл неге тең болады бұл дегеніміз бізде бірді бірге көбейтеміз бірге тең ал екі теріс таңба бір бірін жойып бізде яғни қалады плюс бір немесе бірдің өзі қалады ал енді мысалға біз сол санды яғни біз минус бірді біз 0-ге көбейтсек, бұл жерде кішкені қиын бол мүмкін. Өйткені бізде 0 бұл теріс емес оңда емес. Бұл 0. Бірақ біз білеміз, кезгелген санды 0-ге көбейтсек, нәтижесі бізде 0 болады. Бұл дегеніміз, яғни бізде, бізде 0-ді, мысалға біз теріс сан ә, бір минус 783-ке көбейтсек бізде жауабы 0 болады. Бәрі келді мысалға енді тағы бір мысалымыз қарастырып көрсек бізде екі таңбалы біз біз, біз 12 санын 12 санын көбейтік -4-ке. Бұл уақытта бізде яғни он екі мен төртті көбейтсек бізде қырық шығады бірақ бұл жағдайымыз бізде бір санымыз теріс болған ережені біз қараймыз яғни бірінші санымыз оң екінші санымыз теріс бұл дегеніміз бізде үшінші ережеге сәйкес келіп тұр бәрекелді енді тағы бір мысалымызды қарай кетейік бізде мысалға жетіні үшке көбейтсекші бұл неге тең бұл қиын болуы мүмкін себебі мысалға санымыздың ешқайсысы теріс емес бірақ біз білеміз яғни жетіде оң сан үште оң сан яғни бұл бізде бірінші ережеге сәйкес келеді бұл бізде 21 болады ал бұның қалай көбейтілетінін сіздер осы видеоға дейінде білдіңіздер бұл яғни қарапайым бізде көбейту кестесінен шығатын нәтиже бәрекелді тағы бір мысал қарап көрейік тағы бір мысалда бізде Теріс сан минус 5-ті көбейтек минус бізде 10-ға. Сол вақытта бізде екі теріс таңба бір-бірін жойып 10 таңбаны береді. Немесе, екі теріс санды көбейтек, 10 сан шығады. Бұл бізде төртінші ереже. Және де, біз 10 мен 5-ті көбейтек бізде шығады бізде елу шығады ал таңбасы плюс болады немесе минус бес көбейту минус он тең болады оң сан елуге